Ақшта ағы аумағына ұрланып кірмек болған ер адам ұсталды. Билдің өзінде осындай оқиға 7-ші мәрте тіркеліп отырым. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, оны арнайы қызмет ит ұстаған. Бұдан бұрын 42 айында 42 жастағы Омар Гонсалес атты азамат қоршаудан өтіп, құпия қызмет агенттігіне бой бермей, ғимаратқа баса көктеп кіріп кеткен болатын. Тәртіп бұзған ол ақ үйдің көше жақтағы қабатында қолға түскен еді. Осы шуға байланысты құпия қызмет басшысы Джулия Пирсон отставкаға кетті.